Достар, видео басталмас бұрын арнаға жазылып, лайк басып, пікір қалдыруларыңызды сұраймын. Белгіленген уақытта Лурих тағы да жеңіске жете алмайды. Әккі Лурих қулыққа көшеді. Ақыры ақшаға сатылған төрешілер Лурих жеңді деп хабарлайды. Күресті тамашалауға жиналған көпшілік бұл шешімге келіспейтіндіктерін білдіріп, үлкен шу шығарады. Жарысты ұйымдастырушылар кілемді тастай қашады. Төрешілердің Қажымұқанға қарсы ойлап тапқаны ол жарыс ережесін бұзды деген сылтау. 1911 жылдың сәуірінде Петербургте күреске қатысады. Бұл жолы чемпионатқа қатысушылар арасында Рауль Раун мен Георг Лурихта болады. Әділетсіздік бұл жолы да Қажекеңнің алдынан шығады. Чемпионаттың жарты жолында баяғы әуен қайталанып, жарыс ережесін бұзды деп тағы да жарыстан шығарып тастайды. Петербург чемпионаты аяқталар-аяқталмастан, оны Польшаның астанасы Варшавада өтуге тиісті халықаралық жарысқа шақырады. Осы жарыс жайында Бәтима жеңгей былай деп еске алады. Бұл есте қаларлықтай аты шулы жарыс болды. Қажымұқан бұл жарысты әлем чемпионы, атақты неміс балуаны Полапс, әлем және Ресей чемпионы Иван Его, неміс балуаны Шул сияқты шебер балуандармен белдесті. Алтын медальды бұл жолы ойламаған жерден неміс Шул ұтып алды. Қажымұқан кеудесіне кіші алтын медальды тақты, күміс медальға Луби ие болып, атақты Полапс қола медальды қанағат тұтты. Жарты жылдан соң Варшава біріншілігіне қатысу үшін біз Польша астанасына қайта оралдық. Сол кезде ұлымыз Халиола кішкентай, жаңа ғана қаз-қаз басып жүрген кез еді. Біз Халиолаға бас көз болсын деп, көршінің 16 жасар қызы Жәмиланы ала келгенбіз. Қажымұқан бұл жолы да жүлделі орыннан көрінді. Одан жоғары орындарға Чех паспешілмен атақты Лурих ие болды. Осы жарысқа қатысқан Қытай алыбы Ли Хун Синг пен Лаубе Қажымұқаннан кейінгі орындарға ие болды. Чемпионат аяқталған соң бәріміз ауылға, Омбыға оралдық. Ұмытпасам, осы жолы, не 1912 жылы, әйтеуір осы 2 жылдың бірінде біз Қызылжар қаласына тоқтадық. Қазақ балуанының дәрежесі көтеріліп, Ресейдегі, шет елдердегі чемпионаттарда жақсы күрес көрсетіп жүргенін естіген қала тұрғындары, соның ішінде Қажымұқан жас кезінде жалшылықта болған көпес Григорий Масляков кісі жіберіп, үйіне шақырып, қонақ етті. Батыр балуанның болған жерлеріндегі күрес әңгімелерін қызыға тыңдап, көптеген сұрақтар қойды. Дастарханын жайып, сыйлы қонақтарын шақырып, Қажымұқанға, қасындағы біздерге үлкен сый құрмет көрсетті. Мұның өзі байлығымен ғана масаттанып жүрген көпестен кедей шаруаның баласы, кешегі жалшысы, бойына біткен алып күшін, сарқылмас өнердің иесі, қазақ халқының мақтанышы Қажымұқанның Григорий Масляковтан биік тұрғанын халықтың алдында бір көрсетіп тастады. Қажымұқанның астына ат мінгізіп, маған 5 метр көк мақпал таза күмістен әшекейлеп жасаған редикюлді сыйға тартты. Біз қанша бас тартсақ та, көнбей қойды. Бұл Қызылжарда болған кездеріңіздің естелігі болсын деп бәйек болды. Біз Қызылжардан осылай аттандық. Сол жолы Қажымұқан 3 айға жуық ел аралап, той думандарда болып, халқының арасында сайран салып жүрген. Сонда сол циркте жеңген палуан, ең соңында жеңген палуан мен Қажымұқан күреске түседі. Оны жыға алмайды, дегенменен халық арасына танылады. Зуабин деген цирктің қожасына ұнайды да, бұл жаңағы барлық зерттеулерде жазады, ол Ваня ағай деген атақты алғашқы кәсіби Санкт-Петербургдағы мектепті ашқан атақты Лебедевке хат жазып жібереді. Сол арқылы ол сол жаққа барады. Сол жақта 3 жылдай дәріс алады. Қажымұқанның содан кейінгі өмірі үлкен өрісте болады. Жылдан жылға биіктей түседі. Сонда ол орыстың көптеген палуандарымен танысып, дос болады. Олардың ішінде Иван Поддубный, Иван Шемекен сияқты мықты дүние жүзіне белгілі жауырыны жерге тимеген. Иван Зайкин тәрізді балуандар бар. Шулс деген палуан осылармен тек қана күресіп қана қойған жоқ. Рухани жағынан жақындасып, ұзақ жылдар дос болды. Қажымұқанның тұңғыш рет әлемдік деңгейде көрінген шағы 1906 жыл. Алманияда өткен дүниежүзілік сайыста ол әлем чемпионы атанады. Бірақ орыс әкімшілігіне бұр атана халықтың атын шығарған палуан онша оңай қоймайды. Сол үшін де Қажымұқан орыс палуандарының атымен күресуге мәжбүр болды. Қажымұқанға неше түрлі лақап аттар беріледі. Сол кездегі саясат бойынша бізде тек орыстар ғана емес, жапондықтар да күреседі деген жарнамалар жасалып, Қажымұқанды Ямагата Мухунури деген лақап атпен күрестіреді. Сонымен қатар Мухан,
Иван Шорный сияқты лақап есімдері болған. 1909 жылғы халықаралық палуандар жарысына ол Қара Мұстафа деген атпен шыққан. Сөйтіп, бүкіл дүние жүзіне Мұқанның неше түрлі лақап аттары тарай бастайды. 1910 жылы Мұқан тұңғыш рет Оңтүстік Америка құрлығына табан тірейді. Аргентинаның астанасы Буэнос-Айрес қаласында өткен еркін күрестен болған біріншілікте ол Америка чемпионы атанады. 1911 жылы Мұқан Мұңайтпасов Стамбулға барады. Ол поляк қызымен отау құрған. Омбыда мешітке апарып, оған Бәтима деген ат беріп, мұсылман дініне кіргізген. Патша үкіметі құлаған соң, балуанның отбасы азамат соғысы мен аштықтың салдарынан біраз сергелденге тап болады. 1937 жылы Қажымұқанның ізіне мемлекеттік қауіпсіздік қызметкерлері түсіп, бұл патшаның адамы, оның қолынан медаль алған, сыйлық алған сыбайласы деп қудалауға ұшыратады. Сол себепті Қажы Мұқан отбасын тастап, Түркістан мен Өзбекстанда бас сауғалайды. Өмірінің соңғы кезеңі Түркістан жерінде өтеді. Ұлы Отан соғысы басталған кезде Қажымұқан Қазақ ССР жоғарғы кеңестің төрағасы Қазақбаевқа жолығып, оған ел аралап, серік өнерін көрсетсем, сол арқылы ақша тауып, майданға көмектессем деген ұсыныс айтады. Бұл ұсынысты үкімет қолдап, 2 жылға жуық жүріп серік өнерін көрсетіп, 100 мың сомдай ақша табады. Егер ол өз заманында тәуелсіз елдің азаматы болса, оның Мұқан Мұңайтпасұлы деген шын есімі әлемдік спорт тарихында алтын әріптермен жазылар еді. Өмірінің 55 жылын күрес пен цирк өнеріне арнап, 50 шақты медальдің иесі болып, жеңіс тұғырынан түспеген дара тұлға қазақтың нағыз хас батыры. Ол 1948 жылы Түркістан облысы, Бөген ауданы, Ленин туы колхозында қайтыс болды. Темірлан деген ауылда қабірінің басына ескерткіш орнатылған. Оның 4 әйелінен тараған ұрпақ Түркістан мен Ақмола өңірінде өмір сүруде.